Армағайын эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Халқымыздың ежелден желі сөзілмей келе жатқан көне салт-дәстүрлер мен әдет-ғұрыптарын дәріптейтін Наурыз мейрамы қаламызда тойланып өтті. Үш баласынан бес немере алты шөбере көрген Иван Кавешников ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесінде жүзге толды. Облыс әкімдігінде өткен аптада кадрлық өзгерістер болды. Халқымыздың ежелден желі сөзілмей келе жатқан көне салт-дәстүрлер мен әдет-ғұрыптарын дәріптейтін Наурыз мейрамы төл қаламызда тойланып өтті. Мәдени және адамгершілік дүниеміздегі қымбат қазынамыз Наурыз мейрамын атап өтуге жиналған саябақ алаңында ине шаншар жер болмады. Ақтың молаятын, жарықтың ұзаратын, пейілдің түзелетін, өпке нәздің кешірілетін, тіршіліктің жанаратын, көңілдің көтерілетін кезеңі Наурыз елге келді. Елге де, жерге де құтты болсын, құрметті ағайын. Мифологиялық түсінік бойынша кең даланы қыдыр аралайтын Наурыз мейрамында алты бақан құрылып, Наурыз көжесі арқылды. Дәстүрлі ұлттық ойындар ойналып, ән айтылып, күй тартылды. Жиналған қауымға құтты қонақтан бата алудың да реті келді. Еліміз өркендеп дами берсін, ел аман, жеріміз тыныш болсын. Әумин. Ұлыстың ұлы күні жыл бас саналатын мейрам. Ақ пен қараны ажыратып татулыққа бастау алатын мереке қазақ халқының тұтастығы мен ғұрыптарын айқындайды. Наурыз көже сарқылып, қазан қайнаған айтулы мереке жыл сайын өз жалғасын таба берсін. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Жер аяғы кеңіп, көктемнің ұлық мерекесі әз Наурызды тойлату алты күнге ұласты. Оның алғашқы күнін Майқұдық елді мекен ерекше қарсы алды. Киіз үйлер мен бауырсаққа толы дастархан бар, халықтың Наурызды асыға күткендігін байқатып тұрды. Саябаққа жиналған жұртты арнайы құттықтауға Октябрь ауданының әкімі Ержан Темірханов келді. В этот день я хочу пожелать всем хорошего настроения, благополучия и отличных выходных. Наурыз мейрамы құтты болсын. Бүкіл шығыс халықтарының төл мерекесіне айналған бұл мейрам Қазақстанда 23 жыл бұрын қайта жаңғыртылды. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын деген баталы сөзден басталатын мерекенің игілігі мен қуанышы ерекше. Өзгелерде Майқұдық елді мекені де алаңға ақшаңқай киіз үйлерін тігіп, Наурыз көже пісіріп халыққа дәм татқызды. Ұлт пен ұлыстың байланысын бекемдете түсетін татулық дәл осында байқалады. Халқа тегін жайылған дастарханда ұлттық тағамдарымыздың бәрі табылады. Қазақтың жомарттық қасиеті де осы Наурыз мерекесінде айқын көрінеді. Ал алты бақан тепкен балғындардың жүздері балбұл жанды. Жамбасы жерге тимеген балуандар күш сынасып, ауыр зіл темір көтеруден қашпады. Құжынаған адамдардың ортасында ұлттық киім киген азаматтар Наурыз күні өскелең ұрпаққа өнеге көрсету ретінде ойылы шапан киіпті. Көпшілік қазақстандықтарды Самарқанның көктасы еритін түсімен құттықтады. 21 күн атап өтіп жатқаннан мен өте қуаныштымын. Себебі өзі ата-бабамыздан айтып келе жатады. Наурыз мерекесін 21 күні тойлайды деп. Мінекей бүгін қазақ елі де басқа көрші мемлекетіміз сияқты 21 күн тойлап жатқанда өте қуаныштымын. Бүгін мінекей халық өте көп. Үйлер отау бар, өйде тізіліп төгілген тамаша енді. Мына соған ұқсап бола мінекей қазақ мына өзімізді жастарға үлгі болсын деп қазақшада киініп келгенім бар. Ән салып жатырмыз, би билеп жатырмыз енді тамаша көңілді. Елімізде береке мереке болсын. Бүгінгіде күніміз, аспанымыз ашық болсын, барлық еліміз аман болсын, соның басында елбасымыз аман болсын, бізге осындай мереке, береке той жасап жүрген елбасымыз аман болсын, халқыма амандық тілеймін. Мереке сайын түрлі шараларды өткізуді назардан тыс жібермейтін нөмірі 74-ші мектептің ұжымы да биыл киіз үй тігіп халықты құшақ жая қарсы алды. Мектеп басшысы Аян Қыдырбеков жаңа жылдың жылдан жылға кеңінен тойлануы елбасының саясатының арқасында дейді. Құттықтаймын. Құттықтай отырып, елдеріңізге саулық, отбасыларына амандық.
Сахнада қойылған қойылымдар мен жастардың өнері көптің көңілін одан сайын көтерді. Кішкентай бала көтерген ана да немересін жетектеген әже де қыз пен көктемнің кездесуін тойлатты. Осылайша халық алты күнге ұласқан әз наурызды тамаша дүркіреген той етіп қарсы алды. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың Қазыбек би атындағы аудан жұртшылығы да шашу мен наурыз көжеден құр қалмады. Жеңіс саябағында жиналғандарға шек болмады. Төл мерекемізде қарағандылықтар тігілген киіз үйлерде жайылған ақ дастарханнан, бауырсақ пен тоқаштан, қазғарта мен бәліштердің түр-түрінен ауыз тиді. Әткіншекке таласқан балғындар алты жетеулеп, алты бақан теуіп мәз болды. Өрленген шарлар мен безендірілген оюлар сахна төрінде өнер көрсеткен жастардың әнбия халықтың көңілін көтерді. Аудан әкімі Рүстем Қабжанов саябаққа жиналған халықты қазақ халқының жаңа жыл мерекесімен құттықтады. Крепкий фундамент дружбы и согласия, доверия и взаимопонимания, которые мы заложили за годы независимости, позволяет нам встречать нынешнюю весну с оптимизмом и уверенностью в будущем. Традиционный день весеннего равноденствия знаменует начало нового периода. В этот день мы осмысливаем пройденное время, подводим итоги, строим новые планы на будущее. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Үш баласынан бес немере, алты шөбере көрген Иван Ковешников ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесінде жүзге толды. Соғыс ардагерін құттықтауға туған туыстарымен бірге Қазыбек би атындағы аудан әкімі Рүстем Қабжанов та келді. Ұзақ жылдар бойы кеніште қызмет атқарған қария қазір 73 жастағы қызының қолында тұрып жатқан көрінеді. Иван Ковешников қазақ еліне үлкен қасірет әкелген Ұлы Отан соғысындағы сойқанды өз көзімен көрген жан. Орынбордың тумасы кеншілер аймағына сонау 58 жылдар қоныс аударыпты. Шахтада көп жыл қызмет атқарып зейнетке шығады. Бүгінде ұзақ жасаған қарт үш баласынан бес немере мен алты шөбересінің көзайымы. Қазыбек би атындағы аудан әкімі жүзді бағындырған қарияға арнайы құрмет көрсетіп сый-сияпат табыстады. С днем рождения! Спасибо. Вот здесь вот вам адрес приветственный, небольшой подарок, цветы, наверное, вашей супруге я отдам лучше. Это дочка. А, дочка, извиняюсь. Или вам, как вы хотите? Ну, мне уже некуда. Некуда, да? Тогда дочке. Это такой небольшой сувенир от нас. Спасибо. Поздравляем вас с днем рождения. Спасибо. Желаем вам все равно крепкого здоровья.
Шахармызда талай тарихи оқиғаларды артқа тастап, жастары ғасырға тең қариялар саны жылдан жылға азайып бара жатыр. Қазбек би атында ауданының өзінде соғыстың куәгері болған алты ардагер бар көрінеді. Аудан басшысы оларды құрметтеу біздің басты мақсатымыз дейді. Сегодня, говорю, 22 марта 2014 года, вот мы в семье Ковешниковых. Бүгін Ковешников отбасында үлкен мерейлі күн. Жүзге толған ардагерімізді құттықтау біз үшін маңызы бар оқиға. Жыл санап қариялар азайып барады. Оларды елеп ескеру міндетіміз. Сондықтан да барша ардагерлерді Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Қартаймаңыздар, дендеріңіз сау болсын. Немере шөберенің қызығына тоймаңыздар. Иван Ковешниковтың үлкен қызы Валентина Лагутинаның өзі 73-те. Әкесін аялап, қартайған шағында қамқор болып отырғанда осы адам көрінеді. Ал қария болса, алғашқы немересі Ларисаны бауырына басыпты. Бүгінде немересі үшін атасы ақыл сұрар ұстазға, сырлар досын айналып отыр. Дедушка, в первую очередь для меня, можно сказать, что он как отец, потому что когда я была маленькая совсем, они с бабушкой меня взяли на воспитание. И я вот почти с грудного возраста до 10 лет воспитывалась у них. Вот, поэтому для меня он очень дорог. Они вложили в меня то, что у меня есть. Это и первые азы азбуки, как говорится, и первые азы воспитания моего. Поэтому я ему очень благодарна. Қара шаңырақтың отағасысы шөберелерінде жиі үйіне шақыртып отырады екен. Роман, атам өте көңілді, батыр, менің әскерге барғанымды қалайды дейді. Дедушке боевой, веселый. Он всегда не прочь где-то пошутить, порадоваться. Екі ғасырға куә болған қарияның жасы келді демесең, құлағы анық естіп, сөзге шапшаң. Құтықтап келген әкімшілікке жүзге толған Иван Ковешников ризашылығын білдіріп, ақ дастарханнан дәм татқызды. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал құзырлы орган өкілдері Наурыз мейрамы қарсаңында Ботагөз балалар үйінің бүлдіршіндерін мейрамдармен құттықтап, оларға қажетті жабдықтарын табыстады. Ананың аялы алақанын көрмеген балғындардың үйінде бүгінде 80-нен астам тәрбиеленушілер бар. Олар дүние көзін енді ашқан нәрестеден бастап 4 жасқа дейінгілер. Бір топтағы балалар саны 16-ға дейін жетеді екен. Бұдан басқа мекемеде мүмкіндігі шектеулі жандарға да баса назар аударылады. Ата-ананың мейіріміне зәру болған кішкентай бүлдіршіндерді Наурыз мейрамы мен прокуратура қызметкерлері құттықтап, сыйлықтарын табыс етті. Жанарларынан от жалындаған бөбектердің қуанышында шек болмады. Бүгінгі сіздердің уақыт бөліп келгендеріңізге өте қуаныштымыз. Өйткені біздің балаларды білесіздер, оларға барлықтарына махаббат керек, көңіл бөлу керек. Қаламызда блогерлердің 4-ші құрылтайы өткізілді. Шараның негізгі мақсаты қазынетті ана тілімізде дамытып, интернет жоба ұсынушы жастарға қолдау көрсету. Құрылтайдың ашылуына облыс әкімі елімізге белгілі блогерлер мен қоғам қайраткерлері қатысты. Сонымен қатар, шаһарымыздың 80 жылдығына орай қаламыз туралы блогерлердің материалдары мен үздік сайттарға жүлделер тапсырылды. Блог құрылтайға Мұрат Әбенов, Бекболат Тілеуханов, Өркен Кенжебек, Серік Қазы Кәкібалам сияқты қоғам қайраткерлері мен блогерлер құрметті қонақ ретінде шақырылды. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев Қарағанды елімізде ең үлкен аймақ қасиетті өңір екендігін тілге тиек етіп, ғаламтор шеберлерінің ісіне сәттілік тіледі. Қарағанды өрелі өнері мен мәуле мәдениетінің қара шаңырағы, қарағы қазақ жерінің тұтастығы, халықтың бостандығы үшін күрескен батырларымыздың дуалы, ауыз билердің, ақын жыраушылардың құтты қонысы, оны бәріңіздер білесіздер. Қазақ блогшыларының құрылтайы Қарағандыда өтіп жатқанына мен өте қуаныштымын өздеріңізбен кездесіп. Бүгінде технологияның дамуына байланысты қажетті ақпарат бірнеше минуттың ішінде бүкіл әлемге таратылса, сонымен қатар жаһандық қақтығыстардың да орын алуына себеп болуда. Сондықтан әлеуметтік желілердегі әрбір сөзге абай болып, салмақты ойлар жазу керек дейді Бекболат Тілеуханов. Аспандағы күнді алақанмен жаба алмайтын секілді бүгінгі мынау ақпараттар тасқыны ғаламтор басылып кеткен кезеңде бір әңгіме бар ғой, екі адам қолына жаңа соткісін ұстау отыр дейді, бір кезде бір біріне қарап айтты дейді, е қалдарың қалай, жағдайларың қалай, бала шағаң ба десе, батареяң таусылды ма деп айтты дейді. Соншалықты дәрежеде қазір біз бұған барғандық. Осы жерде біраз адам сөз тыңдаса, біраз адам қазір твиттерге ақпарат жіберіп жатыр. Білесіздер,
шешесі қызын айтып атыр дейді. Оны асы түгі берейін бәл, инстаграм бар жүмі үшітмеу мәліп, не істі үшетін деп. Досында әңгілерді көптігіне қарағанда бұл өмірдің шындығы осылай. Дүниенің бәрі ақпаратқа тірелі отыр, оның ішінде қазір сөздің басын қосып, ақпаратың ұнамды болатын болса, кез келгенім қазір бұл ақпарат ағынында белсенді танытса, танымалдылыққа да сөздің өткілігі қол жеткізген заманда сөздің киесі дейтін нәрсе бар. Сөздің салмағы, сөздің жауапкершілігі дейтін нәрсе бар. Соған айрықша біз мән беруіміз керек. Шараға республиканың әр түкпірінен 100-ге тарта блогер келді. Бүгінде қазнеттің өзекті мәселесі қазақ елінің интернеттегі имиджін қалыптастыру, мемлекеттік идеологияны ғаламтор арқылы жүзеге асыру, қазақ тілді интернетті дамыту дейді ұйымдастырушылар. Қазақ қоғамындағы сөз айта алатын, сөзін өткізе алатын, шындықты айта алатын жастарды тәрбиелеп, оны мына қоғамның өзекті мәселелерін іріктеп айтуға, соған бағыттау, дайындау. Менің ойымша осы сол мақсатта осы өткізіп жатқан блог құрылтай өзінің мақсатына бүгін жетеді деп ойлаймын. Блог құрылтай аясында қаламыздың 80 жылдық мерейтойына арналған үздік пост, бейнеролик және фотосуреттер байқауы өткізілді. Бейнеролик байқауында бірінші орынды жерлесіміз Қазақстан Қарағанды телеарнасының тілшісі Ботабек Тілегенов иеленді. Бекболат Тілеуханов ұлттық спорт қауымдастығы атынан ұлттық киімдерді белгілі блогшыларға тапсырды. Күмістелген белдік осы құрылтайды ұйымдастырудың басы қасында жүрген блогер жерлесіміз Айсұлтан Жақыпқа берілді. Осындай шаралар арқылы қазақ сайттардан келешекте әр тараптану қажет дейді Жақсы Кезет сайтының бас редакторы. Қоғамның ішіндегі мұқтаждықтарды кәдімгі дөп басып, тамырын басып табатын сайттар көбейген кезде қазақ контенті бұдан да жоғары сапаға өтеді. Біздің қазір кемшілігіміз біз жалпымыз. Жайды отырмын ғой, біз сейсмологпыз, біз саясаттанушы, біз медик, біз бәріміз. Бірақ енді бізге осы күшті енді дұрыс бағытқа бағыттап, күшімізді әр жаққа, әр салаға қарай бөлу керек. Сондай ақ шара аясында кәсіби блогерлер семинар сабақтар өткізді. Құрылтайдың соңында стартап жобаларының тұсаукесері болып, оларға жүлде тағайындалды. Сайт жобаларына танымал блогерлер қазылық жасады. Ең үздік деп танылған Сағын Үсенұлының Үйрену кезет, Айжан Құлмағанбетованың Неке кезет және Ербол Серікбайдың бөлісі сайттарына Қарағанды облысының әкімі атынан 150 мың теңге көлеміндегі сертификаттар табысталды. Жаңабек Нарф, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Төл мерекеміз әз наурызды биыл 60 жылдығын тойлайтын Саран қаласының тұрғындары да ерекше атап өтті. Онда концерттік бағдарламалардан басқа спорттық бәсекелер өткізіп, осы шаһардың түйе палуандарын анықтады. 60 жылдық тарихы бар Саран соңғы тәуелсіздік алған жылдары да төл мерекемізді тойлауда жан салмай келеді. Сахна төрінен әжелеріміз шашу шашып, жастар ән шырқады. Алаңға жиналғандар болса алты бақан теуіп, жеті қоспадан жасалған наурыз көжеден дәм татты. Оларды бірінші болып, әз наурызмен қала басшысы Мұхтар Адамбеков құттықтады. Баршаңызды ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесімен құттықтаймын. Тарихи тамыры тереңде жатқан наурыз береке мен бірліктің, мейірімділік пен татулықтың мерекесі. Халқымыздың ынтымақты тірлігінің өсиеті мен өнегесінің өшпес белгісі. Көгілдір аспан астында қысты шығарып, жана кірген жаңа жыл мерекесін тойлатуға еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін келіпті. Құтты болсын, деніміз сау болсын, ақ мол болсын, жолымыз ашық болсын, үкіметіміз аман болсын, бірлік болсын. Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын, бейбітшілік болсын, ел аман болсын. Құрметті қарағандылық, Қарағанды облысының тұрғындары, елілер, халқым, Саран қаласының елі, сіздерді мынау наурыз тойымен құттықтай отырып, еліміздің іргесі бүтін болсын, шаңырағы биік болсын, аспанымыз ашық болсын, биылғы жылқы жылы берекелі мерекелі жыл болсын, ақ мол болсын. Ұлттық тағамдар мен ойындардан бөлек бұл күні сарандықтар спорт ойындарын да ұйымдастырды. Жамбасы жерге тимеген палуандар күш сынасып, марапаттарға ие болып жатты. Сонымен қатар білегі мықтылар қол күресіп, тоғызқұмалақ шеберлері де өзара жарысып, жүлделі орындар үшін таласты. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал облыс әкімдігінде өткен аптада кадрлық өзгерістер болды. Бауыржан Әбдішевтің қолдауымен өткізілген жиында облыстағы ішкі саясат басқармасының басшысы Гүлнар Айым Қаңтарбекова Саран қаласы әкімінің әлеуметтік сала бойынша орынбасары болып тағайындалғандығы анықталды. Бұл қызмет орны өткен жылдың қазан айынан бос тұрғандықтан көптеген өзекті мәселелер де жиналып қалған. Гүлнар Айым Қаңтарбекова облыстық құрылымдардың басшылық қызметінде мол тәжірибе жинағандықтан Саран қаласының әлеуметтік саласында жаңа сатыға көтеретіне сенімдімін, деді Бауыржан Түйтеұлы. Мен шынайы түрде Гүлнар Айым Хасенқызына облысымыздың ішкі саясатын өте сауатты басқарғанына алғысымды білдіремін. Енді Саран қаласының өркендеуіне үлес қосады деген үмітпен жаңа қызметіңізге сәттілік тілеймін. Гүлнар Айым Қаңтарбекова 1962 жылы Қарқаралы ауданында туған. Физика және әлеуметтану мамандықтарын игерген. Еңбек жолын 1984 жылы Қарқаралы ауданы Восток ауылының мектебінде физика пәнінің мұғалімі болып бастайды. Одан кейін ауылдық комсомол жастар ұйымының хатшысы, аудандық партия бөлімінде, әкімшілікте, облыстық тілдерді дамыту басқармасында түрлі қызметтер істеді. 2002-2010 жылдар аралығында мәдениет, ақпарат және қоғамдық келісім министрлігінде және облыстық ішкі саясат саласында лауазымды қызметтер атқарады. 2010 жылдан бастап облыстық ішкі саясат басқармасын басқарған. Мемлекеттік қызметте 20 жылдан артық еңбек етті. Сөз кезегінде Гүлнар Айым Хасенқызы облыс басшылығы мен әріптестеріне рахмет айтып, өз пікірімен бөлісті. Аймақ басшысы жаңа лауазымында сәттілік тілеп, Гүлнар Айым Хасенқызына облыс әкімінің алғыс хатын табыстады. Жаңабек Нәріп, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Ертең, яғни 27-ші наурызда Бейбітшілік бульвары 39-ші мекенжайы бойынша Қарағанды қаласы әкімдігінің үлкен залында ашық есік күні өткізіледі. Сағат 09:00-ден 12:00-ге дейін әлеуметтік қамту, коммуналдық қызмет көрсету, тұрғын үй беру, жолаушылар көлігі, автожолдардың жағдайы, байланыс, кондоминиум нысандарын тіркеу, тұрғын үй бөлу және оны күтіп ұстау, қаланы абаттандыру, жерді пайдалану, құқықтық мәселелер, аса қажетті тауарларға бағаны өсіруге жол бермеу мәселелері бойынша кеңес алуға болады. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздан 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықтар жүздесейік.